сияқты келген. Мынау жаңағы айтып кетті ғой, сол тектілік қыздан көрінеді деп. Ұлдан, ұлдан мына не көрінеді? Ол мына нағашы жақтағы бейне келеді екен де. Нағашы жақтағы тектің бәрі ұлдан көрінеді. Ал сен өзің тегін сақтауың сонда қыздың өріс дейтін себебі, қыздың шырақ дейтін себебі, қазақтың қызды күту, қызды ерекше сыйлауының өзі, біздің тегіміз өріс сол айналып кетті, мың жыл айналып өзіне қайтып кетті. Мына түп айналып кетті, сол тек бұл жоғалмайды. Біз енді қыз жоғалады, жол жоғалмайды. Қайта сол тек ертең ақыретте бәрі алдынан шығады, айналып келеді екен. Енді қазір мен сөйтсем қызымды қарасам, жаңағы ғалымдар ғой енді ортасы, ішіме бір атыбөр ішіме сойып, бір күні сатып отыр екен несінде, балкон дейді ғой жаңағы сыртқа аспалы дәлізінде, соны барып та ана бала алып та жиен кішкентай екі алып бәрі болттан қолмен бір ыбыс тапты. Анау келіп таңғалады енді, біздің тұқымда жоқ мынау жұрт кілтпен бұза алмайтынды бұл қалай бұзып тастаған дейді да, енді екен бар ғой қолында. Сосын мен деген бір жағынан білем, ол енді бізден тұрға қарады. Сөйтсең айтады, ана бала дейді, анау әкесі мынау қорқамыз дейді, машина айдап кетемін. Кілтін бәрі қайда салатын бәрін біледі дейді кәдімгі. Мен папа боламын деп кілтін алып, сосын енді аңырып жүреміз дейді. Ана машина мынау жүрмін айдап кетер, өзі ашып деп деп. Сонда қарасаң ана сан жендерден тұр, бірақ енді толық емес. Балам, толық емес. Енді сосын екінші жерінде тұр. Жаңа үнемі енді біз енді ауылда өскеннен біз жарыс қой, мен бірінші боламын деген. Өмір жаңағы есепті бірінші шығару керек, сондай бір. Қалса ма екінші жерінде детсадқа барып айтады, мен алдында тұруым керек, мен бірінші тұруым керек, бойы анадан төмен болса да, мен бірінші тұруым керек, мен бірінші айтуым керек деп. Ол да ғой, соны қыза басын, ол да жақсы ғой. Ол ана тұқымдағы бар нәрсе ғой, бейнеленіп жатқан. Балдарда ондай жоқ. Енді осы жағдай неден белгіленеді енді? Ертең жәке сіз қазір жасыңыз 60-те, пайғамбар жасына келдіңіз ғой. Келдім. Иә. Енді сол енді осы аталар бәрі ана біз қазір аруақ күні бізді осы тек тану міндетті түрде біз осы тәжірибені өткіземіз. Біздің бұның білімі біздің амалымыздан төмен келе жатыр. Оның қазір айтқан білімді ешкім түсінбейді. Бұл әуелі біз тәжірибені өткізіміз керек әлемге. Сондықтан ертең сізге бір үкім түсіп, бір жаңа сізге міндетті түрде үйлену керек бол, өмірге ұрпақ келу болса, сіз 70 жасыңыз, 80 жасыңызда ұрпақ келсең, онда сіз тек сақтағаныңыз болып есептеледі. Ал егер оны сіз жасай алма, оны өте алмадыңыз ба? Сол сынақ болды. Сіз қазір осы алға осы жылу артқа бәрі айналып келгенде сіз мына жинаған ұрықтық қуаттарды ұрпаққа айналдыру керек. Міне Ыбырайым жолы деген. Ыбырайым пайғамбар 100-ге жылында 100-ге дейін жиналған ғой бұл ұрықтық. Сондай дәрежеге жеткен кезде періштелер келіпті. Келіп бұзауын сойып берсе, біз бұзау жемеймін, ет жемеген, біреуі қолын тигізбеген табаққа. Сосын ойлаған ғой, бұл не болды деп. Неге жемеді? Жоқ, біз тамақ жеуге болмайды, біз жей алмаймыз, біз періштеміз. Біз мына Лот еліне інісі ғой. Иә, Лот еліне бара жатырмыз, Лотқа. Сол жерге мына жолдан жолтындай бата береді деп кетті. Кемпірің енді ұлтуады деген ғой. Иә. Сөйтсе, иә, Құранда бар, кемпір ана жақта тыңдап жүр, сарынамыз деп. Ойла, мен қаяқтан ұлтуады, қаусаған кемпірім деп. Сөйтсе ана болады, періштелер айтты енді. Ол періштелер деген қалай? Ол аруақ қой, кісі болып келді ғой. Кәдімгідей. Мен осыған кездестім ғой. Сол аруақ, сол адам болып бейнеленіп кетті, көшеде кездеседі. Сөйтіп айтты, ендігі жыл атын қойып кетеміз оны деп. Енді сонан енді Ыбырайымнан тұрғанда Ысқақ пайғамбар сонан туған ғой. Ысқақ пайғамбар солай туған, 90-ға келген кемпір мен 100-дегі шалдан. Міне ең Ыбырайым жолы бұл Алла тағала бізге осылай белгілеп қойды. Бізге осының енді болған қалған енді қаншама жақып пайғамбар бар, 146 өмір жыл сүрген. Біздің қазақ бабамыздың өзі де алаш бабамыз 196, қазақ бабамызда 120 сондай бір жастар бар. Біздің қазақ бабаларымыз ешқашанда 100-ден төмен өмір сүрмеген. Ал енді Зеңгі баба 900 жыл өмір сүрген. Енді Зеңгі бабаның ұрпақтар тарады ғой. Арыстан бабамыз 450-500 жылда жұмыс істеген, өмір сүрген, сонда 5 әйел алған екен. Енді сол енді кейінгі баласы ғой, қартаған 400-ге келгенде туған ба, 450-ге келгенде туған ба, кім жаңағы Мәнсүр. Мәнсүр Арыстан бабаның баласы, сонан сонақтар тарайды ғой. Қазақтан туып отыр ғой. Енді ол 400-ге келген кезде ол 400 жыл жасайтын әйел жоқ қой. Енді сол әйелдің өзінде бір 40-50 кем деген, е болмаса 25-30-дағы болды. Ол уақытта 25 жасар,
деген өзі кәрі қыз деген. Енді сен Ақтөбе дейсің, мысалы Ақтөбеде 70-ден тұрған жетіру деген бар. Ол да тек түрікпен. Ол қалай болған? 70-ке келген кезде кемпір өліп қалған. Балдарын шақырып алып тайтты. Мен енді кемпірді бәрін атқарған, мен жалғыз отыра алмаймын депті да. Маған кемпір керек екен деген ғой. Ай, маған әйел керек деген ғой. Сөйтсе ана балдарға айтты, ұрысты, ой, саған не жетпейді, келіндерің бәрі қызметін жасап жатыр деп. Сосын үндемей қалған, бір күн уақыт өткеннен кейін тағы да айтқан. Сосын ана балдар ашуланыпты енді. Олай болса, біз саған іздемейміз, сен өзің бәрі тап деген ғой. Сонан шал деген рұқсатын алды ғой балдарынан. Балдарынан рұқсат алды, сөйтті де жолға шығып, естейді қай жерде кәрі қыз бар деп. Естейді бір жерде 25 жасар кәрі қыз бар екен. 25 жасар кәрі қыз оны дейді. Иә. Соны іздеп келеді. Іздеп келсе үлкен кісілер, әкешелер жоқ. Анау кәрі қыз кір жуып отыр екен. Сосын отырады да, сосын болмағасын қақырым дейді ғой, мен шаруам бар деп. Соны айтыңыз, не шаруаңыз дейді. Сосын айтады, осындай, мен кемпірім қайтыс болып еді деген кезде ана түсіне қояды ғой бірден. Жасың нешеде? Шалшық дейді ғой. Бірақ ауыз сөз. Иә, сонда айтқан екен. Екі отыз. Иә, жоқ, екі жиырма, бір отызда мың қаншық деп. Бірақ ауыз сөз ғой. Сөзің онда, ісің мынанда, онда мен келісім беремін, тием деген қазір әкешем келді. Соған Ақтөбеде 70-ден тараған жетіру деген бар. Міне, ұрулы ел тараған ғой. Ана 70 жасқа келген кезде, сонда 25 жастағы кәрі қызды алып, соған. Ол не, ол қазақтың кегі ғой. Міне, осылардың бәрі кешеге дейін осылай жалғасты ғой. Біздің ауылдарында да болды, кеше кеңес үкіметінің аяған деген кісі болып, 96-ға келіп па, сонда қайсы есекпен жүретін де жайда. Олан құлай не қалады, ол ер салмайды, өзі есекке оңай мініп түсіп, хап деп секіріп, мініп алады да жұрттың бәрі таң қалады. Енді сонан екі әйел болды. Совет үкіметі оған ештеңе істей алған жоқ, қой бақты. Ана қой бақты да қой жүгін екі әйел болды, екі әйелден 18 ба, 19 ба, сондай бала болды. Қазір бәрі тату тәтті ғой бірімен, бір әкеден тараған. Сол советтің кезінде де болды. Сонда не, сол таза тектеріміз ғой, соның ұрпақтары деген қазір өсіп өніп жатыр. Анау соғысқа барып келді, аяғынан айырып келді, сосын оған соғыс ардагері ешкім істемейді, екі әйел алды да қой бағып кәдімгідей, сол кеңес үкіметінің өзіне оған ешкім әңгіме айта алған жоқ. Осылай өмір сүрді. Міне енді осы жағдай, енді қазір осы тәжірибеден өсіп жатыр. Сол үшін мінекей мынау Мәруәннің күйеуі ғой, қарасам төре деген өткенде келді, құп қызыл жігіт ағасының түріндей қуаты бар да. Айтамын ғой, тақуа алып мен келу керек десем, қайта сіз павлодардан іздеп келіп жатырмыз. Бұл кісінің ауылы қашық, мына жерде бір неше шақырым, 5 шақырым шығар? 20 шақырым. 20 шақырымда тұрады да қашық. Ол келіп осы араласып осы мен келу деген жоқ та. Біздің шалдар қашады. Осы неден бұл қанша тектілік бізде қуат болғанмен, яғни рухани әтектік дейді оны. Міне, осы рухани әтектік. Рухани әтектік деген осы мына өзіміздің тегіміз осында болды. Мен ана осыны түсінгеннен кейін, оны көрсеткеннен кейін, мен енді ана балдарыма қарап өзім жоғалтып алғаннан кейін мен Алла тағаладан сұрадым да, бар неді көндім, қалайда мен ұрпақтарым түзеуім керек. Осылай сұрадым мен құдайдан, ұрпақты маған түзеуім керек деп. Сонда не істеу керек? Мына тақуалықтың ақпақсылықтың шыңына шығу керек. Яғни шыңына болғанда дәрежесін меңгеру керек. Себебі біздің қазіргі мынау тұрған әйелдеріміз, есі әйелдер деп осын мына үлкен кісіге түгі жастардың өзін ол анау мысалы 40-тағы әйел 20 жастағы жігітке күйге тигенмен ана 20 жастағы жігітке әтек қылады. Дінінің қарама қарсы әтек қылады. Қазір простатит бәрі сонан пайда болады. Оны жатырлар қараңғылып кеткен, ана діл қараңғылып кеткен. Оның қанып Құранда айтқан, ей Мұхаммед, мүшіктер әйелдер қолының аяғыменен, екі қолының арасымен аяғының арасынан жала жаппайтын болса, сен қабылда деген, оны соны түсінбеген ғой. Аяқтың арасынан етек қой, етектен сана. Сол кезде Құранда тұр ғой, етектік санасы болмайтын, болатын болса ғана сен қабылда деген да, мен уәде берсе деп. Сонда қазір етектік сана жоғалып кеткен, сосын жетесі мына бірден еркектердің анау төсек арқылып алған ұу, ол уксус болады, шарап емес, ол еркектің мына желкесіне барады да желкенің шұқырын көрсін дейтіні ғой. Қазақта бар ғой, желкенің шұқырын дейді. Яғни желкенің шұқыры көрмейтін болса, сенің маңдай көзің жабылады сорлаға. Міне, сенің маңдай көзің салынса, сен жетесіз боласың. Сен жетесіз болсаң, ештемеден жеркенбейсің, сен хайуандық дәрежеге түсесің, болды. Сенде жеркеніш жоқ. Қайта сенде енді не пайда болады? Сенде анау жалаңаш әйелдерге деген қызығушылық пайда болады.
Сен сонан ләззат алатын болсаң көзбен. Ана жеркеде көз алдыңнан шығады да көзің. Көзің ал. Не түседі? Сосын кейін не болады? Сөйте-сөйте көз арқылы қазір жалаңаш жүргеннен кейін ол әтектене береді, әтектене береді. Ол енді қозбайтын не болады? Міне. Ешқандай әйелде құндылық қазір қарасаң, ешқандай селт етпесін құндылық жоқ. Жалаң бұт көшеде жүр ғой. Бір еркек селт етпейді. Біздің кезіміз заман соның міне осы қолдан жасаған. Осының қазір енді неге әбіліс не істеп отыр? Жылда терең білім бар. Қазір осын сендерді айтсам түсінбейсіңдер де. Құранда айтқанда жер мен көктің арасын теріс ойлардан жатын. Ауа деген, вакуум деген бар ғой философияда. Қазір оны айтуымыз, қазір біздің әңгімеміздің өзі ана масқапқа, неген осы көзі масқапта отырған, мына тарихатта кеткендердің бәрі осылар рухани әтектер өзіндері төменге түсіп кеткен, әкеден шешесін ділден жоғалтып алғандар. Мен кісім көбінесе осыны айтамын, ай сенің шешең осындай болды ау, ділің жоқ деп. Бірақ оны түсініпватқан жоқ, діл қуаты жоқ. Ал енді сендердің осы ата жолынан келіп жатқан сендерде, ол сендерде діл қуаты бар. Міне шешеден, мынау тұрған нағашы жақтан қанша дегенмен сендерде ана ғылым дәні қалған. А, дұрыс сүт емгенсіңдер. Осыдан ізденіп алды. Ал енді ащы сүттен олар оңайлықпен келмейді. Олар ана бір руханиды іздеген кезде Ибліс қақпанға сұрады да, оны масқап шығып қояды, мәңгіт қолып. Оны алады да, ең онан жоғары шығатын болса тарихат шығып қояды. Мінекей. Осылай қалады да. Онан жоғары шығатын болса, ол тіптен алаңсыз ана сандалтып Сирияға аударып жібереді. Ибліс-тің өзі сендерге намаз оқытуға, оның өзі соны мүдделі. Егер де, енді қалай, қазір енді сендер осындай жетіліп жатсыңдар. Сендерге қазір мына осы отырған қызмет жасап жатқан мына мәруандарын болса, осына ешқандай бұлар тек пайдалы. Әйелдер қазір сендерге жоғары ақпараттар алып беріп жатыр. Бірақ егер де сен енді қазір осылардан жоғары шығатын дәрежеге жеткен кезде болды. Саған ақпарат жабылады. Керекті ақпарат берілмейді. Сен өзің алуың керек. Міне. Қажет етсең де қажет, саған қауіпті болады. Мысалы, мен әр ақпарат тексеріп отырам. Мен өзім алғаным өзі қауіпті. Ай, осы қандай болады. Соның өзінде кейде раушан арасынан тықпалап жібереді да, зыр еткізіп. Түсіне қоямын. Оны аңдаған кейбіреуін әдейі жариялай саламын. Ол осыған сендерге жетесіңдер. Ол неге? Ол сендер толық маңдай өзің ашып, жүрегің ананыққан кезде осы сынақ басталды. Өйткені сені әрі қарай өткізуге болмайды ақиқатқа. Сен тылсым есің ашуың, өйткені сен қауіптісің. Сосын не істейді? Саған Ибліс әйелді қарсап қояды. Әйелді қалай болады? Саған сен анау жалаңаш жүрген әйелді қарсы болмайды ешқашан да. Саған төмені, егер де қазір Мұратқан көтеріліп не болды, ол қиналып жүр ғой қазір әйелін орамал тартпайтын. Ибліс қиындырып қояды оны ана қызықтырып. Ана жынды қосып жібереді да, ол заматында киініп тақуа тіптен намазға шығып кетуі мүмкін да. Ол орта топ болды. Өйткені неге? Қалай да Мұратқанды жоғарыға жібермеу керек. Ұстау керек ана жерден, байлау керек. Мағы мойнынан ұстау деген сол да, міне қазір осы сынақтан бәріңді өтесіңдер. Осы сынақтан мен, бұл сынаққа болғандық мына рахат. Масхабшы болсаң рахат, тарихатшы болсаң рахат, арабтық салт ұстансаң рахат. Әйелдеріме дейді, мен тарихатшылармен десем, біз намаз оқиын деп жатырмыз ордада, оқшатаның ордасында. Біз әйелдер артымызда тұрады ғой енді. Сөйтіп жатса, ал тарихатшының өзі шығарып, балаң сенің ана әбден өзі баласы Құранды жаттап алған екен. Қари. Бар, мен айтсам, сен балаң қари болғанмен де, сен балаң әтек қазір, үш қатын кетіп қалған. Мына қамшыдан өтсін, біздің арамызға келсін, балаң үйленеді, біздің арамызда небір сондай әйелдер бар деп айттым, сөйтіп отырған, өзі менімен құрдас екен. Бірге ал енді сен өзің әуелі сонан өт, көріңдер, біз тексеріңдер деймін ғой. Бүгін сосын ал намаз оқиық деді, біз зікір саламыз дедім. Сол кезде бізбен өтті, мен оқымаймын дедім. Неге? Әйелдер отыр дейді. Әйелдер не болады деген сен? Жоқ. Болмаса ана шүбіреп тартып қой дейді да араған. Бізді көрмесін дейді. Мен енді соны алдау деген жоқ. Мен енді оған бола мен әйелдердің бәрін шығарғым келді. Мен де қырсықтым. Жоқ дедім. Біздердің көзім соған үйренген. Біз ана ассалаумалейкум деген әйелдерді бақылап отырамыз. Қарап алдым. Біз оны нәпсіміз бұзылмайды дедім да саған. Сол ақын сіз онда нәпсіңіз болады деген ана жаққа барып оқыңыз дедім. Сосын өзінше ана жаққа барып біз зікір сағаттың алдында қайып соны жылымай кетті. Бұлар енді бет қорқыныш кіріп кетті. Бұлар әйелдермен бірге намаз оқиды екен ғой. Бұлар тақуа төмен екен ғой деп. Олар айтады да біз де айтады. Міне көрдің ба? Сонда ол рухани әтек қой олар. Міне көрсең біздің тектілігіміздің өзі біз ешқашанда әр балаға бір киіз үй тікпеген ғой. Қанша бала болды бір киіз үй құлағында сөйледі. Әйел де бәрі жатады, шымылдырып қойып қалады. Енді онан бізде не араға тіптен қатар төсек салып екі ортаға қамшы қойып қалады, қылыш қойып ананы аттамайсың деп. Міне көрдің ба? Ана ала жақтан аттамайсың деп. Осылай өмір сүрген халықпыз ғой. Өйткені неге? Біздің рухани дәрежеміз дейді. Біз нәпсімізді басқара аламыз адамдық тұрғыда.
Міне осы нәрсе тұрғанда бізде қазір осы Европаның білімі, сендер оқып аттандырың, қазіргі сен діндерің бәрі ол малдық деңгейде, хайуандық. Абай атамыздан ғылымсыз адам хайуандық. Қазір осы біздің беріп атқан европалық психолог бәрінгі малдық деңгейде. Ана қазір малдық деңгейде әйел адаммен қалай қатынасу керек, себебі не, олар бір-бірден қуат алу керек, қылу керек. Ол малдық деңгей. Адамдық деңгей өмірге ұрпақ алып келу. Ол егер адамдық деңгей ертең біз әйелдерімізде шығады соған, соны түсінеді. Ертең біз еркектің сөгезде іздей бастайды. А, павлодарда да ана Жамбыл деген кісі бар екен. Ол пәленше уақыттан бері тақуалық ұстанып жүр. И, демек ол деген маңдай көз ақшы жабылыпты. Яғни онан енді намат ұрпақ келеді. Мен соған деп өзі сұрайтын болды да, сол кісіге мен тиіп бала тусам екен, өмірге намат ұрпағына келсем деп өзі сұраған. Осындай болған. Батыр іздеп келген аянмен. Енді домалақ анамыз бәйдібек ата осылай деген ғой. Міне осы жағдайға біз келуіміз керек. Өйткені ол бір-ақ рет төсектесіп болсын, қалай да ана өмірге ұрпақты алып келді ма, ол бұтты өзінің тұқымын бәрін тазартады, соныменен өзінің ар жағында соныменен аманат орындалады. Әкесіне деген әкенің рухын солай көтереді ол. Қазір біздің әйелдерде қанша айтып бір әкеге деген махаббат жоқ. Сен тоқал болсаң, сен әкең ұрығы көтеріледі, ана ұрыққа жалғайсың қанша дегенмен дегенмен, олығын түсінбейді. Оған әкең қажет жоқ. Әке өлген қазір. Мен де өзім тұқымда әке өліп қалған. Балдарым тілазарда, тілазар болғанда, бұны айтасың, мынаны істе, мынаны істе десең, иә, мақұл, мақұл дейді да, орындалмайды ол. Оны барып, я бір, енді баяғы заман, бұрын не істеймін, ақша бермей қоясың, я айқайлайсың, я болса қиратып тастайсың, амал жоқ, қорыққаннан істейді ғой. Ал қазір ол болмайды. Қазір міне сонда міне тектілік деген сол кезде Яхия пайғамбарға түскен, саған сондай сонда ұл береміз, ол ата ананы тыңдаушы болады деген. Иса пайғамбар да соны, ол тыңдаушы болады деген, тілазар болмайды деген. Міне осы ең тектің жоғарғы, тектің жоғарғы өзі ол Иса пайғамбарымыз. Қандай жағы міне Құранда тұрған, бұл мына біздің ата тектің ең жоғары дәрежесі. Мейлі біз қазақта қанша әуелдер бола берсін, қанша не болады, ата тектің жоғарғы дәрежесі, адамдық дәреже ол Иса пайғамбарымыз. Сондықтан ол қазіргі көптен түседі деген сөз. Ата текті енді қазір бізде оянады. Енді қазір Иса пайғамбарымыз қазақта еркектер ояну керек. Еркектер ояндай, ол енді әйелдерге азықты қазір Алланың нығметі қой, ата жолын кішкентай топ арқылы Құран арқылы беріп жатыр. Ана отқан кезде Құран қатым шығарғанда әйел көп әйелдер бар, жанышып жүр, мен деген осындай жаным қапаста түнектемін, не істеймін деген кезде сен қатым Құран шығарды деген әруақ арқылы беріп жатыр ғой, Құран арқылы беріп жатыр. Бірақ сол ол неге ол күйеуінен, күйеуі әтектеніп кеткен, онан күйеуінен ұрық несін бәрі жалып қалған, неке бұзылған, арасында ұрыс керіс болды ма, басқа жағдай болды ма, я болмаса күйеуі өзі зина болды ма, әйтеуір неке бұзылып кеткен, әруақ үзіліп кеткен ғой, жүр үзіліп кеткеннен кейін сондайға түсіп жатыр, қаншама отбасы қирап жатыр, осыны қазір Құран хатымен жалғап жатыр. Бірақ ол енді емес, ол қағида ертең өзгереді. Енді не істеу керек? Енді өзінің күйеуі арқылы алу керек, соны сезіне. Мысалы оны әйелдерге тест жасау болады. Осында сендер енді мен әр айтқанымды мен енді бір айтам да кейде өзімді ұмытып қаламын, ол қайталанбай қалады да. Осыны кейін сендер тәжірибесін көріп, мына рухы таза нені еркекті әйелдер сезеді. Мысалы қазір Асылбекте рухы тазарса, осы осында отырған енді кімдер енді нұманша марондар, ана жастар, мына халифалар сезу керек. Өйткені ол кірген кезде олар жылу сезе бастайды. А, мынадан жылу соғып тұр ғой деп. Міне сонда мына қазір жас әйелдер мына рухы таза еркекті анықтауға болады оп оңай. Ана сөйлеп отқан кезде оған қуат алып отырады. Сосын неге қазір кейбір қыздар бар, ақынға ғашық. Қазақта сондай болған, ақынға ғашық, биге ғашық, ана сөзге ғашық. Оны анықтайтын адам сөзге ғашық болады. Сөз арқылы, мысалы сіз сөйлеп отырсыз ба, сіздің сөзіңіз қуат алып отырады, тыңдағысы келіп отырады. Ал ерін кейінше ұрық төмен тұрса, ділі қалатын болса, кеше жек көреді. Мысалы менің күзеуімді көбісі жақтырмайды. Сосын мен әйелім өзі 2 жыл менің қасыма жолаған жоқ. Үлкені не істейді? Келеді, шай дайындап бір кетіп қалады. Мен бастаймын әңгімені, жақтырмай. Бір күні келді 2 жылдан кейін. Не болды десем, енді күйеуімізге шай беріп қоймаймызба, түсіндім, шамалы ана ділі жұмсарған екен, енді әңгіме айтуға болады деп. Маған айтады, абайлап айт дейді да. Мен қарамаймын, кейде төтесінен сол ана жүректерінде қарсылған ділі қатты ғой, анау масқапшы, неше боқтап жатқан, жек көріп жатқан осылардың бәрі неге, олардың ана шешесінен алған діні қатайып кеткендер ғой. Жоқ, әкенің рухы өлгендер, олар әкесіздер, рухани жетімдер. Міне сондықтан біздің қазір балдарымыз, біздің енді оған күлетін жоқ, біздің балдарымыз да сондай қазір.
Сондықтан балдарымызды, енді мен балдарым рухани жетім болмасын, ол мен оған дәуіршілікті Алла Тағала бұйырды, ел кезіп жүресің деді, мен ойладым пойызбен рахат қой барып келесің деп. Сөйтсем ол пойызбен емес, мен қазір 3 жыл болды ғой. Мен енді 3 жылға бармай тұрған оны мен кейін түсіндім. Мен егер де үйге баратын болсам, үйге барып қайбір менен балдардың жалаң бас жүргенін көрем, ана қыздардың ана шалбар кигенін көрем, айғай басталады. Келінің алдында мен бір үйде мен тамақ ішпенем, ол ұрыс болса, осы ана қабақ деп, осы әкеміздің осы солай жүрген дұрыс еді деген болады да. Бәрі ғой, өткені болып тұрған, ол сөз деген бәрі қабыл болады ғой, оларға мен зиян тиеді ғой. Ана ара тағыз деп. Енді алады да, я болмаса анау кемпір алады да бетімнен бар жай тағы алады кәдімгі. Мысық қой енді тырна болады. Не шаруаң бар ана балдарда деп. Е, кеттің ғой өзің, жүре бермейсің ба дейді да, бірақ ауыз сөз болды. Ол ана ұрықты алды үзіледі. Сондықтан ал қазір оның мінекей біздің сонда бұндай жағдай бұл емес, о заманда да болған. Шәкәрім атамыздың өз балдарын сақтау үшін кемпірімнің жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суат деген шешім осы екен да мінекей. Яссауи оны кем, мен ана әйелмен баланың арасын балтамен шаптым, нәпсіне кестім деген, нәпсі кесілу керек екен. Нәпсі кесілмей ана ұрық жалғанбайды. Мен қазір балдарым үшін бәрі мен ақыреттегі сияқтымын да, тірімін, бірақ олар үшін ақыреттемін. Қуаттар барып жатыр, несібелесі деп жатыр, одан кем болып жатқан жоқ. Есесіне мен немерелерім дұрыс өседі, ұрық әке жоғалмайды. Міне қазір осындай көбісі біз әкені жоғалтып алатын, әке ұғымы қазір жоқ, сол әке ұғымын қалыптастырады. Мінекей мына Баян сұлу, Марғұлан, сендер қазір жастарың келді, білім десең білім бар, қызмет істедіңдер, көріңдер, бұғандыңдер, осындай қайтып осындай жеме қуандым, кемпірлер келгенше қуанатын болдым да. Бұрын жастау келсе о дейтін, үйде отырып ақан жүрмеймін ау, үйде қартайғанда осы міне тұратырқа жегенде. Енді сіз міне сіз қолыңыз да дұрыс, қазір сізге үйде отырып баланың қасында дұрыс та. Енді қараңыз, енді қараңыз, бұл жерде осы уақытқа дейін қара, діл ауытылды, бұлар жоғалтып алды. Кезінде қыз күнінде бұлай жүрген жоқ, кеңістік болды, ділдің бәрі жоғалды. Балаға бәрі анап берген сен оған ұрпақтарыңа ділдің қуаты азайды, жоқ діл. Енді қара, сол енді сол өзінің кемістігі, ол қателік қой тұрған, оны барып ертең дұрыс осылай жүрсе, осылай ішкен жамандық қылмайды, о дүниеге барғаннан кейін тозаққа түседі. Ол 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл болсын, ананың қашан ана ділді бәрі Құдайдың берген қуатын біз орнына қоямыз. Қоямын жоқ, алла білгенде, алла құранға жазып қойған, бізге үйретіп отыр ғой оны. Енді сіз қалай боласыз, маған үйретіп отырса, соны көрсетіп отырса, соны Абай Шәкәрім жазып отырса, сіз өзіңіз оқымадыңыз ал, Абай да Шәкәрім да соны жазып кетсе, соны сұрауын көрсетті, соның бәрі енді соны Мұхаммед пайғамбарымызға дейін кездесіп, төрт рет менімен кездесті, соны Рабымыз маған үйретіп отырса, енді соны мені қалай алла біледі деген енді. Алла білімін үйретеді. Арабы деген арабының білімі бәрін ішіне сыйдырушы дейді, яғни арабымыз деген сол алланың білімі бізге беретін. Алла білімін бізге не үшін біледі? Алла өзі ғана білу үшін ба? Онда жер жарып біз жараттым не керегі бар? Мен өзімнің орынбасар халифа жараттым деген сол, мен өзімнің білімімді сендерге үйретіп, өзім құдайлық сипат беремін деген уәдесі бар. Сондықтан енді сол білімді үйретіп жатыр ғой, соны қалыптасу. Ертең сіздің немереңіз, ертең тұрғаныңыз, солардың бәрі рухани ертең болса, мына номадтық текке жалған үшін әйел таза болмай ешқашанда еркек өспейді. Қазіргі жағдайдағы міне қателік неден болып отыр? Сізді соны ана кезінде у берген, су сұраса Абай айтқан у берген деген, мына қосындай етектік қуат болмады. Қазір жабық, сізде қазір 4-5 әйелді өлтіретіндей отыр, 4-5 әйелге жүк болатындай, соны арқалап жүре бересің. Сосын бірақ не, сізге қазір бұна басқаның керегі жоқ, денсаушылық бар, бірақ ол жете саны ашылған кезде мына бірінші бұны әйел емес, бұл жерде еркек ана не болу керек, еркек болашақты ойлау керек. Ол сіз бұны көрген кезде сіз бүйтіп тыныш отыра алмайсыз. Бұны көрген кезде дала кезіп кетесіз. Міне өйткені мен өзім соңғы балам 40-қа келіп мына бір балам айтты, әке деді, не мынау деді да, қазір сондай дәрежені меңгерді. Менің әйелім қайта сол мәрванда сен кемпіріңнен 4-5 есе жоғары. Құран анау Африкадан сырқат белгісін алып береді, жұрттың бәрі алын танытып отыр, тек қана мен ғана тәнті емесмін. Міне әңгіме сонан басталды. Сонда дейді жұрттың бәрі шалқасынан түсіп жатқанда саған неге дұрыс емес? Маған айтты, маған дұрыс емес. Соны түзеу керек. Әлде де алға жүргенде соны мен, сіз қазір осыны мен кемпірім айтты, нең бар деді да, балдармын, немере бар, шөбере, мәшіне керек алып тұрамын, саған нең бар деді да.
жұрт өзің сияқты жүрген жоқ қой деді, отырмай, ал тамақ ішпей ақ қой, ең болса басында құран оқып осындай арамызда жүрмейсің бе деп, мен айттым жоқ дедім. Өйткені мен еркекпін, осындай халық қырылып жатқан кезде, бұл қазір 2 миллионнан астам жалдар өмірі келмей жатқанда, мен өзім баламды қойшы, сонда мен болмасам кім? Ағылоны өліп кетті, бұл деген тұрған қоқыс болып жатыр. Яғни қазір жоңғарлар қылтасынан онанды жаман біз қырып жатыр. Сонда мен үйде отырып қалып, соған біліп отырып отыруым керек пе? Мен еркекпін. Сосын мінекей қара, қазір қара бүкіл қазақ халқы тығырыққа тірелді. Тығырыққа тірелді, міне ел билеп кірім, Қытай аңдып отыр, жерін тартып аламын деп. Осыған не істеп жатыр енді? Ана жақтан әбіләзім, ана жақтан осы қалай да біз ел билікті аламыз да төңкеріп тастаймыз деп арамызда бірлік болады. Ертең солардың арасын соғысып кетке сенімен менің балам өледі. Міне ертең соларды соғысқа алып менің балам, одан не болады? Ал соғыс болмаса не істеу керек? Осындай жаман кезде Абылай ханды Алла тағала өмірге алып келген, мінекей дайындаған. Абылай хан атан кезінде 300-дің басы жинаған өзің сияқты еркектерді зорлап тұрып соғысқа салған да. Ал я үйіңде өлесің, я болмаса соғыста өлесің деп өйстіп барып, міне амал жоқ. Ол кезде ақсақалдың батасын алу үшін ғана анау Маңғыстаудан келіп мында Аңырақайға келіп соғыстан. Біздің аталарымыз сондай болған. Ал қазір үйде отырып соғысуға мен кемпірім не керек, үйде отыра алмаймын. Соғыс бұл рухани соғыс. Міне осы соғыста қазір маған еркектер емес, өзің сияқты еркектердің бәрі қарсы бұғып жүр да. Сосын айтын, бұлардың бәрі әтек деп жүрген сол. Анау Шахановтан бастап, Назарбаев болсын, Мәсімов болсын, бұлардың бәрі әтек. Рухани әтек. Қазіргі себебі неге? Ертең Абылай хан атаның басын көтеремін. Мінекей мына кісі келіп отыр. Бір кісі, бір жігіт, мен дейді бір 210 мың аударып та, мен сұрадым ау, қарасам Айболат та сұрады. Мен сұрадым, сен неге 210 мың аудардың? Бірінен арыз қой. Жоқ дейді, аға, сіздердің істеп жатқаныңыз біздікі түк емес қой дейді да. Абылай хан атаның басын көтеруге ең болса сеп болсын деді да. Мен азамат дедім мінекей. Түсініп тұрмын сіздер. Негізі қазір ортақ қарасаңыз далада деген арасында, ордада деген жаңағы. Мен айтып қойшы сөзіңізді. Кешіріңіз, мен айтайын дедім. Енді біздің мына әйелім енді ата жол бас салды ғой, ата жол ағыл марқұм қайтты деп жолдар іздеді, ана біреуді тауып алды, 3 жылдай сол деді, ананы қыдырыстырды. Енді оңқа ақыл дұрыс болмай шықты. Енді мына сіздерді алдай дикте жүреді. Енді мен бірмір өзім басым ештеңе іздемеймін. Өзі күллі әулиелерінің басына бардым, осы ата жолды болғым, күллі бармаған жерім жоқ, күллі жерде бардым. Арақ ішпеймін, темекі тартпаймын, намазымды оқимын, құлшылық үйде істеймін. Дұрыс қой, енді маған былай жүру, мен мәжбүрмін, енді көңілім тартпайды, мен жүрмеймін дедім. Үстел басында отырмыз ғой. Енді бұл енді сен жүрмей ғой, карта ағамда баланың осы қызығын көрейін, үйде Алладан тілейік. Ол дұрыс, сіз мына ғылымның 3 белгісі болады, көк, қызыл, сары. Адамды өзі ғылым дәні ғой. Енді тұра тұрыңыз, енді сізді жүрегіңізде мешітке барсаң біреу былай бүйтіп отыр, біреу бүйтіп отыр, неше түрлісі бар. Ал енді тұра тұрсаңыз, бәрін қаласаң бәрін жолдар. Мақұл, енді сіз ал сіз енді менімен жолықтыңыз. Тұра тұрыңыз, тұрасыз ғой, менімен жолықтыңыз. Иә, бірінші адамда не болу керек? Бізінше мына адамда ғылымдан білімге құмарлық. Біз не үшін жаратты? Білу үшін жаратты да. Соны мына адамда жан болған сайын, кезінде бала кез Абай атамыз айтқан, бала дейді анау не мынау не деп, біз бала кезімізде соған құмар едік, білуге құмар едік. Бірақ біз тәнді өсіріп алғаннан кейін оның бәрін қойдық. Біз енді нәпсіге кеттік, тән асырауға кеттік. Сол кезде біз бала кезде біздің жанымыз таза екен ғой деп та, ана жан тазарса ол білуге құмарлық. Жарайды, сізге дұрыс ауылдың кезінде болған жоқ, сондай шаршатты, өзіңіз сияқты небір азаматтар жүрді. Шынында мен сол кезде мен де осымен соғысым аяйтын тұғын. Секілдетіп апарып Түркістанға барасың, болмаса жолың жалып қалады, амал жоқ, соны жасайды, бірақ ештеме жоқ, болмайды. Енді онан кейін сөйтіп жүріп мінекей қазір қаншама кітап жазырды. Міне 49 кітап жазсын деді, 30 кітаптың негізінде ата жолының жазбасы жазылды. Оның хикметті болып жатыр. Қаншама халық қазір осы біздің алдымызда өзін өзі емделіп жатыр. Сіз өзің көріп жатқан мысалы кемпірлеріңіздің арқылы сіздің отбасыңызда бәрі берекет келіп жатыр, таза тамақ жеп жатырсыздар. Енді дәлел мысалы адамда егер де көкірегі соқыр болмаса, соның ішіне кіріп көру керек та. Мен қалай қылдым? Мына кейін ата жол деген кезде бірінші мен барайыншы дедім. Маған айтты, оған дейді дәрет алып бару, айналайын мен моншаға түсіп барамын дедім. Айт дедім, моншаға түсу керек, мен моншаға түсіп барамын деп. Сол барып ішіне кіріп сол кезде ауыл менікі ортада да қырын болып кетті, айқай болып кетті. Не айқай болды? Барған жерде анау дұрыс емес деймін.
Неге мына мандай? Сүйінбай атаның кезіндегі неге сөз шықпайды деп. Сөйте, Алла Тағала мен соның ішіне қаншама жұрттың көзінше, оның сіз мысалы сондай қиындықтың біреуін де көрген жоқсыз. Мен жұрттың көзінше баталып барып мазақ қылатын. Сол аза жолының 90% тоқ берген десе, ол ауылға қарсы шыққанда бәрі әрігерген жек көреді. 90%. Бірақ сөйтіп жүріп, Алла Тағала берді ғой. Қазір сонда мен не іздедім? Осы ата жолының білімін іздедім. Ата бабаларының осы қиметті қалай меңгерді деп дегенмін. Енді қазір сізге дайын тұр ғой. Айтып отырмыз ғой, ең бір ең болса тәжірибеден өткізбейсіз ба? Өзіңіз барыңызда доғдырдан өтіңіз, потенцияңызды тексерсін, санасын. Мынандай пәлен, сізде мына қағазыңызды алып кел. Осыдан бір жеті қамшалыңызды қайттан барыңыз. Егер де сонан кейін өзгермесе сіздің патент доғдырда болмаған нәрсе болмаса, онда бетіме түкіріп кетіңіз. Мен соны айтамын да. Ол сіз түгі бір ұйғырдың жігіті келді, үйленбеген. Ол еңгезерлік жігіт екен, рекеттім. Сосын мен айттым, менде бір нәрсе бар дедім. Сен нәрсең бар, маған үш ақ күн қамшал дедім. Не болады деп, үш күннен ұнамаса кетіп қал дедім. Шешесі енді алып келіп отыр. Соны үш күн емес, ол деген 14 күн қамшысын алды. 2-7. Алып болды да екеуміз отырмыз. Сосын айтты, мен неге келіп жүрмін білесің бе деді. Мен айттым, еркексің дедім. Сен уәдеде тұрмын дедім. Мен саған уәде бердім үш күн, сен келсесінде 14 күн алдым деп. Жоқ дейді, мен дейді, шынымен сізді тексеремін деп ойладым дейді да. Келдім, қамшаның екінші күні қалды ма, жарқ етті де, менің бойым жеңілдеп салады, бір есік ашылған ғой. Сосын таң атпай дызақтап осында келемін дейді. Келемін де, келіп сосын қамшы алғанша осы шығым деп, мақұл жарайды, оның бәрі болды. Енді жеңілдеген шығар. Сенің анау белің қандай болды дедім де. Оны қайдан білесіз дейді де. Енді біздің мамандығымыз сол. Иә, мазалай бастады деді. Оны болды үйленесің деп. Сол ұйғыр үйленді, ақында 6 жылдан кейін келді, 6 жасар баласын еді. Ажыратып кеттім деп. Ол бақсылап. Міне осындайдың қазір қаншамасын айтып отырып, осы соны неге тексермейсіңдер ме? Шынында ғой. Егер рухани әдеп болмайтын болсаңдар, соны тексеріңдер, біз тексер. Мен айтып отырмын, тексерсеңдерші. Назар бақып бақтың, тексеріңдер. Құран хатымын тексер. Неге сіз сонда Құран хатымен осы жерде Маңғыстаудағы ауырға неге көмектеспейсіз? Қолыңыздан келеді ғой. Ана арабтың несі мен намаз оқып отырмын, қазақтың құлшылығы ол емес. Қазақтың құлшылығы сіз үйде отырып Құранменен анау отырған Маңғыстауға, тіптен анау отырған Арабияға біз әсер беруіміз керек. Біз үйде отырып біз ертең әлемді соған алып келуіміз керек. Біз анау олардан емес, біз шейхтерге үйретуіміз керек. Соны көріп жүрсіз ғой, қасында жүріп мен соған таңғаламын да. Егер де маған осындай бір нәрсе қыз кезімен іздеп беремін да, көрейінші соның бәрі деп. Нақшбан дейді, Нақшбан деген бардым. Алты осы біз дейді, мына зікір салғанда, әзі мен мынаны ауыстырып жіберейін. Иә.